Мамандар Каспий теңізі таязданып барады деп дабыл қағуда. Соңғы деректерге сай Каспий теңізінің деңгейі 28 метрге дейін төмендеді. 2016 жылдан бері су айдыны 23 мың шаршы метрге азайған. Оның жартысы Қазақстан аумағындағы солтүстік Каспийге тиесілі. Бұдан бөлек соңғы жылдары Балқаш көлі деңгейінің толқуы 342 метрдің маңайында. Бірақ мамандар алаңдауға негіз жоқ дейді. Каспий теңізінің деңгейі қазіргі кезде минус 28 метр 40 сантиметрге жетті. Балқаш әзірше онда шолы өзгерістер жоқ. Каспий таяздап бара жатыр. Өте таяздап кеткенде. Бұның барлығы негізінде климаттың өзгеруінің салдары деп есептейміз. Сонымен қатар біздің антропогендік нәтиже адамның қызметінің нәтижесінде болып жатқан өзгерістер.